Сәлем достар, сіздермен мен Топ Геймер Нурикай, Алишер және де Алмазбек. Бүгін біз МТА-дан PUBG серверде ойнайтын боламыз. Йоу, хай, мен Нурикай. Короче, бүгін айтпаған екен. Екеуі амандасып адам емес. Салями, салями, салями. Мен де мына самолеттің дауысын естімей. Короче, МТА-дан PUBG серверде ойнайтын боламыз. Міне біз ұшып бара жатырмыз. Қай жерден түсеміз? Топ 1 алуға тырысамыз. Да? Біреу түсіп қалды. Бәсе. Қай жерден түсеміз ей? 1 2 3 секір. Шамал ертерек айтпадыңдар ма? Осы Түсіп кеттің ғой. жаңбыр жауып тұр ей, зың деді ғой. Қоясың, ноль дейсің. Ох ты, мына үйдің қасына түстік. Ана атысты, ол жақта топ 1 алдық қой біз. Мына байлап алған бас. О, машина көріп тұрмын, еще оған біреу баратыр. Ұялмайды, е? Кім бірінші, кім бірінші, кім бірінші? Походу ол бірінші менің алдымнан түсті. Бля, Ол мына бірінші. Жаңбыр жаман ұрып тұр прям, ё-моё. Ох, черт, жақта адам жүр. Ал менің жалаң аяқ басым жүр, Черт. мен маған бәрібір ғой. Алып кетті ғой. Кетті ау, кетті ау. Нурик, сенің үйіңе қарата жүгіремін, мына жақта бір екі адам жүгіріп жүр менің қасымда. Так, маска, маска не керек? Маска кию үшін керек. Адамдарды қорқыту үшін тек қуып кетсең. Хэллоуин жақындап қалды деді. Өтіп кеткен Хэллоуин жақындатып жатсың ба енді? Ничего, жазға дейін 100 күн, 110 күн бар күте тұрады ол. Достар, видео астына лайк басып, комментарий жазыңдар, если осындай видео көп болсын деп. Және де Топ Геймер каналына тіркеліңдер. Бум. А, вот ты. Реклама, реклама, реклама. Чш, тонкий, тонкий. Код красный, код красный. Әділет рекламирует свой канал. Код красный. Эй, қума Кетші. кетейік. Сол ғой. Балта өтіп жатыр ғой, қума кетейік. Код красный, код красный. Әділет рекламирует свой канал. Өзің красный. Тупой идиот. Код красный десең. Өзің Білем, айтып тұрмын енді, өзің красныйсың ғой енді. Код красный, код красный. Қызыл мышық бола ма не? Давай, Нурик. Код Икс-ті бас, шеш, Икс-ті бас, Нұрғанат, Икс-ті. А. Охо, машина көріп тұрмын, машина көріп тұрмын. Ой, Алмазбектің ғой тек машинада осы. Осы Алмазбек есе повар өсіп, механик болса сен. Өзі без прикол айтып тұрмын мен. Мен машина айдаймын ғой, мен машина жөндемеймін ғой. А, қойып жатады. А, нағыл дедің, тағы айтшы. Өтті, өтті. Алмазбек, Өтеді тоқта. дейді. Алып кет. Әділет бүкіл концентрациясын ойынға салып отыр ғой сонда. Да, Әділет. Жүре, ана красный кодқа бару керекпіз біз. Код Е, мына красный не қылу керек. машина жүрмейді ғой вообще. Ебать, мынау Тревордың машинасы тұр, тоқта. Остановись-то. Бэйби. Бэйби, go. Ол негізі вообще-то до свидания деген сөз ғой. Білемін, е. Испанский. Я, Енді остановись. причём Остановитесь деген сияқты ғой. Е, оңға, е, оң жаққа бұрылшы, оң Оңға, жаққа бұрылшы. Ана жақта үй Жолмен бар. жүрді, мынау бәрі жүрмейтін жермен жүреді де тұрады. Нурик, давай. Сөйттіңдер ғой, ә? Жынды машина алып алайын. Примеру, Мен Тайт жалма- Прадо деп қойсайшы. Е, біреу жүр мына жақта. Атып жүр еще мені, просто Айт, так твоя жүр. бывшая, да, э, қуып кетсін. Нурик, кел, бол, тез, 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 тез. Тат- Осы жерде біреу жүр. Қай жерде? Е, маған атып жатқан несі мына? Ана сенің қасында жүргеннен кейін аттым ана. Кешірім сұраймын. Бандажды қолданылайық. О, Скарел, неужели, ё-моё. 9 миллиметр құлап тастайсың. Салып кетесің. Бля, 9 Карел миллиметр қой, мен алам, мен алам, мен алам қалдыр. Онда бізге кел. А, жоқ, өздерің кел. Пиар жасап жатыр кім? Кім? Ерте айтпадың ба? Бұл жасап Пиар кеткен жасап пиарды. Мен бағана Мә. айтқан жоқпын, Топ Геймердің ана тіркелді деп. Ә, Енді айтып отыр ғой соны. Айдал. Ей, братан, Жоқ, оны айтқан жоқпын. Біз жаққа кел, біз жаққа кел деп оружиеға пиар жасап Ол жатсың ғой. пиар емес ол. Мә, оружиеға мен шақырып жатырмын сендерді. Пиар ғой, дұрыс қой, пиар ғой. Е, қоя қойшы, көп кетпесін. Шайып кететінсің. Дым көзім көрмей жатыр қасқаны. Жаңбырдың кесірінен. В принципе, Көрген голос- Әлішер, сен машина. А? Машинамен жүрсің ба, Әлішер? Мм. Мен саған жете алмай келе жатырмын ғой. Мә, менде машинамен. сервер қатып қалды, прикол. М. Оның Картон үстінде Network warning деп деп шықты тұр ма? маған. Жоқ, Картон Network деп. Е, Аспан мысық. деп шықты. Мә, Николайдың демегеніне шүкір. Просто тілім келмейді Николай дегенге. Николай ғой, Николай. Вася, Вася, не гуляй ма? Ой. Әлде Шаршат, қоша ма? шаршатады Күліп осындай адамдар қояйық ғой. дешеш. Ай, тағдыр осындай енді деп қой. Е, мынау. Нурик, машина бар ма? No, Күліп қояйық дешеш. Ха, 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 ха. Ха, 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 ха деп па? Жоқ, жоқ, жоқ. Е, бала, прикол айтайын ба? Короче, маған бір ретте үйіме типа бір адам звондайды, мен оны типа дауысы Алишерге ұқсайды да, иә. Типа, маған прикол ұстап жатқан соң Айболит пе, жоқ, Марал деп айтып жүрген ғой. А? Айболит деген аптека бар емес пе? Ну, Сол маған звондап, саған мынау, как там, Айболит па дейді да, иә. ну. Мен типа ойладым, мынау Алишер шығар, маған прикол ұстап жатқан анау. Жоқ, Марал деп едім, ұстап кетті ана, ева. Ана жерде, ё, мен тырқылдадым үйде деген. Марал деген аптека деп құлаққа теуіп жүріп едім. Қай сонда аптека? Жоқ, біздің номерді типа А, аптека деп сен ойлағанда шатастың, иә. звондаған ғой мен біздің үйге. Айболит па деп, жоқ, Марал деген ғой. Бля, Алишер ма прикол ұстап отырған деп. Ұстап тастайды, содан кейін, бля, нөмірді қарай бір Жоқ, Дина супермаркетте демедім бе? Айболит па Динаның не қатысы бар оған? Сосын Динаның нөмірі, как там, 22-ден басталмайды ғой, олардікі 50 ма сондай бірдеңе, вроде. Мә. Когда изучаешь город, блядь. Мхм. Ертең күлмедім бе? Жоқ, бүгін күлгім келіп кетті десейші. Мы наваливаем басты. Опачки, кнопочки, дропочки. Дым жоқ екен, бірақ ішке. Оп. Е, мына жақта катер бар ма? Катер, катера. Менде бар катер. Все, айдалда Жақын жүрсің. Әлішер жақтан примерно. Иә. Машина іздеп жүрмін, машинам сүндеп келе жатыр. Адам, ё-моё, мен қаштым. Мына неге кейде ортасынан қара экран болып жазу шығады? А, сен интернетің кішкене қуып жатыр деген сөз. Қатты ойнап жатсың сен. Ньютон деп па? Network, network деп. Network, network деп. Білмеймін. Әйтеуір бір жазу шығады. Е, қашып кетті. Көз, е, жаман жаңбырдың кезінде атысу деген. Ха, өзінше маған көздеп қойып тұрған ғой деген. Уху. Оу. Е, Өлтіріп тастадым. Жеги, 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 минус один, жеген, жеген, минус один. Біреу құлап қалды, қасқа суицид жасады. Сол жақ бұрыштары ше, және the from falling деп. Көрді құрдым. Молодец, көрсең. Зона айналады ғой. Е, неше секунд қалғанын қалай қарай? А, Екі тұр ғой минут зонаның үстінде, 2 минут 4 секунд. Картаның үстінде тұр ғой. А, Әлі білмейсің бе? Мм. Ой, Анан қарашы. Станислав Родригес екеуі жарылып кетті қасқан балдар. енді айтып соң қасқан балалар деп соң дұрыс енді. Е, машина бар ма, Алмазбек? Бар. Мәссаған. Мені атып тастады, өлтіріп тастады. Сен жоқсың енді, вот. Рахмет, рахмет. Скелеттің суреті шығып кетті ма Алмазбектің үстінен? Байлық қуамын деп дейсің ғой. Джек Воробей дейсің. Машина қуамын деп өліп қалдым. Жоқ, капитан Джек Воробей. Жүн воробей. Балдар, біреуін де алып кете аламын, болыңдаршы. Е, машина таптым мен. Қаяқтан Нурик? Алып кетші Екі мені по пути. машина, По екі пути алып машина. кетші. Әділет, саған келетін. Алып кетейін ба? А, вроде Нурик жақындау. Нурик, маған келші тез. Келдім. Ызғып. Мы наваливаем бас. Көп не. Мә, только Ызғытпаймын, как гаишник ұстап алса. Таудан құлайтын түрің бар сенің, что-то. Сен ұнамай тұрсың маған. А, жоқ, таудан құлай. О, қас, аудар өліп қалмашы. Найс. Профессионалмыз ғой. Го зонаға бас. Бас. Аа, кеттік. Аа, деген ғой. Өлгенше. Өлгенше машина іздеп, нормальный машина таба алмадым. Сен қалай тауып алдың нормальный машина? Таудың үстіне спам істеді ғой. Мә, анау мына жақта ірің салып жүріпті, мына жақта қаяқта өліп қалдың сен? Мә, сен прям зонаның дәл қасында өліп қалыпсың ғой, қасқа. Ана жерде одан да жынды Молодец, катер тұр. Водитель, ё-моё. Мұрат, саған право бермеу керек. Беру керек болып тұр осы. Отырып жүрсің да. Бәздеш. Кеше алдында да Хайдрадар жаздың, жоқ, Аллах дейсің ба? Маньякты. Екі ұшасың Мә, суға. Сәлем бердік. Әдейі тиістім тоқтау үшін. Не деген отмазкалер десеңші. Так, а война чекайте. Прям, прям, оң жақ көтерім сезіп тұр. Кім? Алмаз, Алмаз, мені қарашы, мені қарашы, мен вообще айдалада жүрмін. Әділ қой дейсің. Көріп тұрмын. Ой, шлем. Мә, мен шлем третьего, мә, шлем алып қоямын, шлем ұялмаймын. Мында арбалет те бар ма, не до того? Бронясы. Шлем керек. О, бэкпак третьего, найс. Алишер, ты сдох, что ли? Нет, ты умираешь, а не сдох. Все, Да. тебе пизда. Теперь сдох. А, блядь, идите нахуй, блядь. Е, құдаш, ана жақта біреу жүр әне. Мә, да ладно. Мен білмеппін. Қара. Ойбай. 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 Черт. Ай, понятно. Тут смок они откинули, все, я сдох. До свидания. Нурик, менің дәл оң жағым дәл. Сен неге атпай тұрсың, ей? Атып алды ма? Тимесе өзім. Пали, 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 ну, ну, ну. Жоқ, кімге айтамын, құдашқа. Нурик, мен қол жатырмын ғой жерде, тупой. Сен бізде тұрып тұрсың. На, мен сковородкамен өлтіріп кетті. Құдаш, қаштым мен. Ашма, не Сен Дәл, е, дәл осы жақта, дәл осы үстіде, дәл осы үстіде. Әне, әне, оң жақ бұрышында. 60 градус, 60, 60, 60, 60. Әне, әне, әне. А, иә, көрдім, көрдім. Атып тастайыншы енді. Сен ғой ол сонда. Өліп қалдым ғой мен, тупой ана. А, ол сен өліп қалдың ба? Неге, неге, сен неге шығып тұр ол жерде? Өліп қалды деген екі нем ғой. Айналып келемін ғой мен, хитрыймын ғой мен. Осы үстінде отыр ғой. Айналып келгенше анау кетіп қалатын сияқты ғой. Қойшы. Ойбай. Деймін. Не смейтесь, не смейтесь. Күлесің, күлесің дейші. Нормально. Осы жақта отыр, міне, сол жақ астына түсесің осы жерден. Ә, мына жерде дроп бар ма, қарап. Так. Нурик, сол жағында деп айтпай ақ қояйын. Айтым, кетіп қалды мыналар. Кім жатыр мына жерде? Менің трупым ғой. Құдай жатыр. Кім жатыр мына жерде? Бас істемейді. Так, үшінші левел дейді. Рюкзактың да үшінші уровені бар. Алып кетпесе ана екі черт. Так, 556 бар ма? Толып, Молодец. толып тұр, толып тұр скан. Еңбек, еңбек деген нені мало. X2 шеш, тупить етпей. Мынау ұстаған жақсы ғой. Онша адам алыпты ғой. 12 санап білесің ба? Әне, ә, дәл Н, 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 оң Көрдім, жағында. көрдім, көрдім. Всё, мы тебя спалили. Хитрыймыз ғой. Қара, өліп қалады Нурикті, қара. Сен қарап тұр. Бау. Бау, дабл килл қа. Жарға атып жатсың, тупой. Жарға атып жатсың, Нұрғат. Көрдің, көрдің ба? Өлмей қалды. Жарға атып жатсың деп өткенде. Мә, мынада да бар. Қаяқта ма? Сол жаққа қарата кіріп кетті. Мына кішкентай үйшікке қарата. Е, білем, Артында зона, айтпашы, тупой! білем. Білем. Икс тоста қаш давай. Мы наваливаем бас. Қаш, мә, сен зона жеп қоятын бұл қасқа. Менде зона көрінбейді. Машина міне дәл алдында машина. Отыр да бас. Иә, көтерім. Іш балам ба? О. Oh my God. Oh my shit. О, как это броня. Үшінші өренің бронясы жатыр, мә. Найс. Мә. Аш машинаны болсайшы, қасқа өлесің ғой. Аяқ қызық Десе бәле. түзе бер, давай 9-ға 1 қалдың. Машина шыға, а, шыға ма? Так, қаяққа барамыз? Суға, суға. Түсесің астына. Басамыз. Идеально, төрт доңғалаққа түстің ғой. А, не, біреу тұр. Атшы, тупить етпей. Е, саған қарап тұрмын. Ана қара, токийский дрифт. Арабская за- Хайо! Take, take, хайо grenade. Бах! Пока, Нурик. Аллах, бабах! Көрдіңдер ғой. Бір, бір, Топ, топ. екі, үш. Аллах, бабах деді, жарылып кетті ма Нурик. Нурик бас сен. Мана өліп қалдым ғой. Нурик сен Нурик бас. басқан жоқсың играть деп. А, Е, маған уже екінші рет полуголый адам түсті. короче, достар, сіздермен бірге болған мен Нурика және топ геймер Алмазбек Әлішер. Бүгін біз сіздерге бір каткамызды көрсеттік. Қалай ұтылу керек екенін жоқ қой. Топ 16 қайтып нормально ғой.